Сәлеметсіздер ме? Бүгін мен сіздерге сабақта қолдануға болатын керемет әдіс, кері байланысқа қолдануға өте тиімді Ansgarden деген платформамен таныстырамын. Соңына шейін болыңыздар. Менің каналыма тіркеліңіздер, лайк басыңыздар. Міне мен сіздерге осындай платформамен таныстырамын. Міне Ansgarden деп аталатын платформа. Көріп отырсыздар ма? Мен жаздым. 2 сайт шығады. Енді осы 2 сайттың екіншісін таңдаймын. Бұл платформа арқылы біз оқушылардың бүгінгі сабақта не білгеніне сұрақ қоя аламыз. Яғни рефлексия, Енді бір-ақ сұрақ береміз. Қазір мен мына жерге жазамын. Бүгінгі сабақ бойынша оқушыларға мен кері байланысқа бір-ақ сұрақ беремін. Міне сұрағым былай. Бүгінгі сабақта не үйрендіңіз? Енді бұл сұрақ қанша сөзден, бұл сұраққа жауап қанша сөзден тұру керек? Мысалы, 20 сөз таңдадым. Одан кейін төменгі жақта тұрады тағы да. Бұл сұрақ осы сайтта қанша уақыт сақталу керек? Міне, 1 аптаны сақтаймын. Өйткені мен бұл сұрақты кез келген сыныпқа қолдана беруіме болады. Енді осыдан кейін, міне, 1 week деп тұр, 1 апта, яғни ол төменгі жағында grade деп тұр. Осыны таңдаймын, басамын. Енді бұл платформаның ерекшелігі, біз өзіміздің сұрағымызды электронды тақтада QR код түрінде береміз. Міне, қазір QR код дайын болады. Міне төменгі жақта tap for QR image деген сөз тұр. Соны басамыз. Міне біздің QR кодымыз шықты. Енді осы QR кодты электрон тақтаға шығарып қоямыз. Оқушылар өздерінің телефондарындағы сканер арқылы сұрақты көре алады және жауап бере алады. Жауап берген кезде жауаптардың барлығы экранға шығады. Егер оқушылар бір тектес сұрақ жауап беретін болса, мына нәрсені үйрендім деген сөз мысалы көп болатын болса, белгілі бір тақырыпта, ол сөз үлкейе береді тақтада. Сабақ осымен қызықты деп ойлаймын. Егер сіздерге ұнаса, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар және тіркеліңіздер. Тыңдағандарыңызға рахмет.